Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыда еге ұйыр қаптап кеткен. Тұрғын үйлерде уақытылы улау жұмыстары жүргізілмегендіктен кеміргіштер көбейіп жатыр дейді тұрғындар. Олар бұл пәлекет вирус таратама деп қорқып отыр. Еге ұйырықтар әлемдегі ірі мегаполистердің ең басты проблемасы. Алматыда да бұл мәселе шешімін таппай келеді. Олармен күресудің жалғыз жолы бар. Тек дәрілі көздерін жою. Айта кете, қалада кеміргіштерді жою шарасы екі кезеңде жүргізіледі. Бірінші кезең маусым шілде айында жүрген. Келесі кезең қыркүйек айында басталады. Қала бойынша барлығы 47 мың гектар жер залалсыздандырылады. Борьба с крысами. Еге ұйырықтармен күресу үшін жыл сайын қала бюджетінен 100 миллион теңге бөлінеді. Кәсіпорынның қызметкерлері, мердігер ұйым, мобильді топты қосқанда 70-тен аса адам осы жұмысқа жұмылдырылады. Мобильді топ жеке үйлерге, тұрғын жайларға шығып, дәрі шашады. Еге ұйырықтар негізінен базарлар мен қоқыс айналасын мекендейді. Сондай-ақ қоғамдық тамақтану орындары кеміргіштердің көбейетін ордасы. Медеу ауданында дәмханалар мен мейрамханалар көп. Сондықтан осы аумақтың тұрғындары көп шағымданады. Еге ұйырықтар Түрксіб, Алатау, Жетісу аудандарындағы ескі үйлердің маңында да жиі кездеседі. Құтыру, тулеремия және листериоз сияқты ауруларды тарататындықтан кеміргіштер адам өміріне қауіпті. Еге ұйырықтар коронавирус тарта ма деген сұрақтар жиі қойылады. Жоқ, олай емес. Себебі вирусты таратушы ол адам ағзасы. Бұл дәлелденген. Сондықтан еге ұйырықтар вирус таратпайды. Еге ұйырықтарды жою үшін жыл сайын жаңа дәрілер қолдануға тура келеді. Бір маусымда себілген химиялық оға кеміргіштердің ағзасы үйреніп, тұрақты иммунитет қалыптасады екен. Кеміргіштерден құтылу үшін алматылықтарға күз мезгілін күткеннен басқа шара жоқ. Гүлжан Көленқызы, Анастасия Вылегжанина, Эдуард Кон, хабар 24, Алматы.